Соңғы селфи. Петропавлда оқытушы мен студент суда суретке түсеміз деп ажал құшты. Қайғылы жағдай кеше қала шетіндегі демалыс орнында болған. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің бір топ балалары табиғат аясына шығып, Есіл өзенінің жағасына барған, сол жерде бәрі бірге суретке түсіп, 27 жастағы мұғалім мен 20 жастағы бойжеткен қыз қатты ағысқа батып кеткен. Олардың денелері 7 метр тереңдіктен табылды. Қазір осыған байланысты оқу орнында қызметтік тексеріс басталды. Біз колледж әкімшілігі жексенбі күнгі қыздардың демалысқа шығу туралы хабардар болған жоқпыз. Суға түсуге барған, сол кезде аяқтар тайып кеткен екі қыздың. Ағым қатты болған. Есілдің ағымы қатты болған, құтқаруға да үлгере алмай қалған. Біріншіден ағыс қатты, судың асты жар. Олар бірінші рет терең емес жерде суретке түскен екі қыз, әрі қарай барамыз дегенде құлап кеткен.